Батыс Қазақстан облысындағы су қоймаларда мұз жару жұмыстары басталды. Мамандардың айтуынша, өңірдегі өзен көлдердің мұзы қалың, тіпті кей жерде 1 метрге дейін жетеді. Егер тезірек құтылмаса, сең жүрген кезде мұз кептеліп, күн жылғанда жағдай қиындауы мүмкін. Бүгінде облыстағы 6 ауданға осындай қатер төнгені анықталыпты. Мұз жарғыштар тобы апта соңына дейін су қоймалардағы қауіпті сейілтеміз деп сендірді. Бұл іске бюджеттен 35 миллион теңге бөлініпті. Қазіргі таңда жағдай қалыпты. Гидрометеорологиялық жағдай бойынша мониторинг күнделікті жүргізілуде. Облыстық өзендер бойынша нақтыланған гидроболжамды күтудеміз. Осы 1-2 күнде келу керек. Сонымен бірге мына Ресей Федерациясынан осы 1-наурыз айының 1-ші онкүндігінде алдын ала гидроболжамды, трансшекаралық өзендер бойынша алдын ала гидроболжамды күтіп отырмыз. Облыстық төтенше жағдайлар қызметінің дерегінше Батыс Қазақстан облысында 147 елді мекенді су басуы мүмкін. Халқына қауіп төнген бұл ауылдар ерекше бақылауға алынды. Өйткені топырақ қабатындағы ылғал көлемі көп жылдық орташа көрсеткіштен 133% жоғары екен. Бұл аздай 50-ге жуық жолда су шайып кетуі мүмкін.